Бүгін іс-шаралардың жедел қаржыландырылуын қамтамасыз ететін ағымдағы жылғы 16 қарашадағы республика бюджеттік комиссияда мақұлданған 12-14 жылдарға арналған республика бюджет туралы Қазақстан Республикасы заңын іске асыру туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің 11 жылғы 1 желтоқсандағы номер 1428 қаулысына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулы жобасы қарауға енгізіліп отыр. Іске асыру туралы қаулысының жобасында 12-16 жылға арналған макроэкономикалық көрсеткіштер болжамының өзгеруіне сәйкес 12 жылғы бюджетке енгізілген өзгерістер орындауға қабылданып отыр. Заң жобасы парламентте жеделдетілген тәртіппен талқылаудан түзетусіз өтті. Қаулының жобасы бюджет кодексінің талаптарына сәйкес қалыптастырылған жергілікті атқарушы органдарға берілген саналы трансферттердің сомасы 12-14 жылдағы арналған басым республикалық бюджеттік инвестициялардың тізбесі бойынша қайта бөлу және 12 жылға арналған мемлекеттік тапсырмалардың тізбесіне өзгерістер мен толықтыруларды қамтиды. Сондай-ақ, бюджет заңнамасына сәйкес бюджет жобасында бюджеттің жалпы параметріне әсер етпейтін түзетулердің ескерілгенін атап айту қажет. Бюджеттік нақтылау жүргізу кезінде мынадай. Тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі шеңберінде жоғары мамандырылған медициналық көмек көрсету, балапан бағдарлама шеңберінде мектепке дейінгі балалар ұйымдарында мемлекеттік тапсырыс орналастыру, астықты экспортқа тасымалдау, құнын арзантуды субсидиялау, Астана қаласының автожолдарын сумен жабдықтау және су бұру жүйелерін дамыту сияқты бірқатар әлеуметтік маңызды бар іс-шаралар бойынша сомалары ұлғайтылды. Ағымдағы қаржы жылының аяқталуына бір айдан аз уақыт қалған ескере отырып, қазынашылық органдарын 23 желтоқсан күні барлық төлемдер мен аударымдарды жабады. Бюджеттік бағдарламалардың әкімшілері бюджет кодексіне сәйкес келісімдерде нысаналы трансферт көлемдерін өзгерту бойынша түзетулерді барынша қысқа мерзім ішінде жүргізілуі қажет. Құрметті Серік Нығметұлы, жедел іске асыру мақсатында және жылдың аяқталуына дейін уақытын шектеулі екенін ескере отырып, бюджеттік бағдарламалар әкімшілеріне мыналарды бір күндік мерзімде қаржы министріне нақтылаған бюджеттік өтінімдерін ұсынуды және мемлекеттік жоспарлау ақпараттық жүйесі дерек қорына тиісті өзгерістерді енгізуді, қаржыландыру жоспарларына өзгерістер енгізді жетелдетуді және бюджет қаражатының толық игерілуін қамтамасыз етуді тапсыруыңызды сұраймын.